Ұлтуланға қарасты 65-06 әскери бөлімінің жас сарбаздары ант қабылдады. Бір жарым айға жуық әскери өмірге бейімделіп, саптық жауынгерлік даярлықтан өткен олар ресми түрде ел қорғаушысы атанды. Шараға әскери бөлімінің ардагерлері, аналар жүрегі қоғамдық бірлестігінің өкілімен жас сарбаздардың жақын туыстары қатысты. Шымкетке арнайы келген ата-аналар офицерлерден нені сұрады? Қандай өтініші бар екен, әріптесім айтып берсін. Еламан Наурызбеков әскер қатарына Алматы облысы Талғар қаласынан шақырылған. Ол Шымкенттегі әскери бөлімге келген 50 күн ішінде сарбаздық өмірге үйреніп, оңтүстіктің биылғы қытымыр қысына оңай бейімделгенін айтады. Жалпы өзім осы Ұлтуған сапында әскери қызметімді атқаратыныма өте қуаныштым. Бүгінгі күн біз үшін, яғни барлық жас сарбаздар үшін өте күшті күн болайын деп тұр. Өйткені бұл біз үшін мереке. Бүгін біз салтанатты түрде ант қабылдаймыз. Шымкент қаласына бірінші рет келуім, жалпы негізі Шымкент қаласына ауа райы Алматыға ұқсас екен, өзіме қатты қолайлы, ұнап жатыр, бәрі жақсы, жайлы. Өте шырайлы Шым қала дейді ғой, сол секілді шынымен де шырайлы, үлкен әсем қала екен. Енді бар жас сарбаздарға, өзімнің қасындағы енді қатарлас бауырларыма, барлығына тілерім осы бір жыл қызметімізді адал атқарып, антымызға адал болып, үйімізге қайтып, одан кейін де өмірлік дос болып қала берсек деген ниеттемін. Әскерге шақырудың күзгі науқаны кезінде Ұлттығыланның 65-06 әскери бөлімі 400-ден аса жас толымен толықты. Олар осы күнге дейін әскери алғашқа дайындық сабақтарынан өтіп, қызметтің қыр-сырын үйренген. Бүгін әскери бөлімде оқу пунктінде еліміздің 11 аймағынан жас сарбаздар, 422 сарбаз әскери өзінің мерзімді қызметін өтуге шақыртылып, әскери алғашқа дайындық сабақтарын өтті. Бір жарым ай көлемінде өздерінің қызметтің қыр-сырын үйреніп деп айтсақ та болады. Бүгін отан алдында салтанат түрде отан қорғаушы болам деп ант беруде. Олармен моральдық, психологиялық жағдай және дене дайындығын дайындалған офицер оқып үйретті бір жарым ай көлемінде. Осы әскери анттан кейін ары қарап бөлім негізгі бөліністеріне бөлініп, олар ары қарап өзінің лауазымдық жауынгер қызметтерін жалғастыратын болады. Мерзімді әскери қызметін өтеуге шақырылған азаматтар еліміздің 10-нан аса өңірінен. Атап айтсақ, Астана Алматы қалалары мен Ақмола, Алматы, Атырау, Ақтөбе, Қызылорда, Қарағанды, Жамбыл мен Шығыс Қазақстан облыстарынан келген. Олардың ата-аналары мен жақын туыстары күннің суықтығына қарамастан ант қабылдау салтанатты жиынына арнайы келді. Осындай сарбаздар елімізде еліміздің іргесінде тұрғанда еліміздің болашағына еш ойымдамаймын. Әр ер азамат отанын қорғауға қасиетті парызды деп ойлаймын. Мен балам осы часта парызын атқарған үшін мен мақтанамын. Барлық ата-аналардың атынан балаларымыз аман есен осында жетті ғой. Аман есен үйге оралуға жазсын. Үшінші ұлым осылай мен Шымкентке армияға келді. Енді Қазақстанның немесін қорғап, отанын қорғап, жақсы жүретіп айтуымнан тілектеспін бәріне. Бәрі аман болсын, Қазақстанымыз аман болсын, елге тыныш болсын, жақсы тілеймін бәріне. Бәріңіз аман болыңыздар. Көп-көп рахмет. Сонша жерден баламыз үшін келіп тұрмыз. Баламды көріп, бір жағы қуанып, бір жағы толқып тұрмын. Енді осы отан алдындағы борышын аман есен өткізіп, үйімізге баламыз орала берсін. Барлық балаларға тілейтінім, аналық тілегім аман есен осы міндетін атқарып отан алдында борышын. Үйлеріне ата-анасын, бауырларын қуантып орала берсін. Мынау командирлеріне, осы сержанттарына үлкен-үлкен көп-көп рахмет. Осы жерге жеткенше бізбен хабарласып, баламыздың жағдайын айтып, күнде хабарын алып тұрмыз. Аптасына бір рет сөйлесіп тұр. Бұл кісілерге де үлкен-үлкен рахметімді айтам. Жас сарбаздар ант қабылдау рәсіміне дейін бір орталықта, яғни оқу пунктінде болса, енді әскери бөлімнің үш қалашығына бөлінеді. Азаматтық борышын өтеу кезінде қоғамдық тәртіп пен қаланың тыныштығын қамтамасыз етеді. Сонымен бірге төтенше жағдайлар бола қалса, алдыңғы шепте жауынгерлік қызметін орындайды. Күнту Арынбек, Айбек Бекбау, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.